Қытықада жаңалықтар, хабарымыз жалғастырамыз. Қазақстандағы көлікке қолданылатын антифриздердің 90% сапасыз. Ал терезе жуғыш сұйықтар адам денсаулығына қауіпті, өйткені олардың құрамына рұқсат етілмеген спирт қосылған. Соның кесірінен көліктер өртеніп те жатыр екен. Ал бұл мәселеге бас көз болатын мемлекеттік мекемелердің онымен шаруасы жоқ, дейді қазақстандық автоәуесқойлар қауымдастығы. Органдардың олқылығын пайдаланған пысықайлар Ресейдің сапасыз өнімдерін контрабандалық жолмен тасымалдап жатыр екен. Көлігін күтіп ұстайтын алматылық жүргізуші Сергей Воробьевтің бас қатырар бір мәселесі бар. Темір тұлпардың суыту жүйесіне қажетті сұйықтыққа көңілі толмайды. Одан қалды терезесін жуатын суының иісі жүргізушіне әбден қажытқан. Жағымсыз иіс басына ауыртып, жүрегін көтеретіндіктен кішкентай баласын көлігімен алып жүргісі келмейді. Сапасыз антифриз сатып алғанымның кесірінен радиаторым бұзылып қалды. Көлігімде көптеген ақаулар пайда болды. Сосын өзіміз сынама жасап көргенбіз. Сатып алған сұйықтығымыз жанып жатыр. Демек, құрамында спирт болғаны ғой. Мұндай арнайы сұйықтықтардың сапасы шынымен де нашар екенін зертқана сарапшылар да растайды. Мұнай өнімдерінің барлық түрі, сонымен бірге көлікке арналған сұйық заттардың құрамын жіктейтін мұнай мекеме мамандары антифриз бен әйнек жуатын судың құрамында метанол мөлшерінің артып кеткенін анықтаған. Кеден одағының техникалық регламенті бойынша метиловый спирт жаңа метанолымыздың сондай сұйықтықтардың ішінде 0,05, яғни 0,05%-ден артпау керек деп тіркелген. Сонда біздің сипаттама барысымызда сол сұйықтықтардың ішінде 1%-ден 10%-ға дейін анықталынғаны болды. Яғни 10% дегені тиісті мөлшерден 200 есе артық дегенді білдіреді. Метанолдың бір ерекшелігі оның иісін адам қатты сезбейді. Бірақ улы зат тыныш жолдар арқылы ағзаға сіңіп, жинала береді. Оның ақыры адам айтқысыз жағдайға жеткізуі мүмкін. Бұл кәдуілгі көліктердегі жиі қолданылатын антифриз. Негізі құрамында метанол болмаса, бұл өздігінен жанбау керек. Қазір біз осы зертханадағы жасалатын сынаманың қосалқы түрін өз бетімізше жасап көрейік. Жасыл отын лапете қалды, яғни құрамы метил спиртіне тұнып тұра. Қарабазарда қаптап тұрған антифриз атаулының барлығында осындай жағдай, дейді көлік иелері. Тиісті орындар тәртіпке салып отырмағаннан кейін көк жасыл сұйықтың бәрін әркім қалауына қарай сата береді. Соның кесірінен темір техника бұзылғаны былай тұрсын, өртеніп кетуі мүмкін, дейді мамандар. До 90% некачественной продукции. Автокөлік нарығындағы қолданылатын терезе жуғыш немесе суытуға арналған сұйықтықтардың 90% сапасыз өнім. Өйткені олардың құрамына метанолды заңсыз қосып сатады. Бұл өнім көбіне Ресейден контрабандалық жолмен жеткізіледі. Ал біздің тексеруші органдар оған көз жұмып отыр. Бұрын бұл мәселеге қатысты техникалық регламенттерді қадағалау жөніндегі мемлекеттік орган болған. Бүгінде ол құзырет санитарлық-эпидемиологиялық станцияның қарамағында, ал автоәуесқойлардың оларға талай жазған арызы жауапсыз қалып келеді екен. Ербол Түрімбет, Мұрат Жанасылов, КТК, Алматы.